Қазір алғыр бала, кейін білгір дана. Маңғыстаулық 6 жасар жеткіншек әлем елдерінің астанасын жатқа білет. Ойын баласы карантин алдында көшеде жатқан атлас картаны кезде соқтау болады. Содан географияға қызығушылығы оянып, бір айда жаһан мемлекеттері туралы қызықты мәліметтермен танысқан. Дәптеріне көшіріп жазып алған ақпаратын жігер сағаттап айтып беруге дайын. Биыл 2-ші сыныпқа баратын дарындылмен тілшіміз Талғат Исламұлы жүздесіп қайтқан еді. Судан, мемлекеттің астанасы қалай? Халтум. Дұрыс. Қандай тағы қиындығын қойсам болады саған? Мали деген елдің астанасы қалай тұрады? Бамако. Қаршадай ұлдың зеректігі таңдай қақтырады. Жігер әлем елдерінің астаналарын жатқа айтып қана қоймай, орналасқан жерін картадан көрсетіп отыр. Ол жер жүзінде қанша мұсылман мемлекет барын, тіптен қорғаныс күштері жоқ, шағын елдерді де жетік білетін болып шықты. Науруды Австралия қорғайды, Палауды Ақш қорғайды, Коста-Риканы Чили, Куба қорғайды, және Американың штаттары қорғайды, Италия. Ватиканды Италия қорғайды. Білімге құштар оқушы сабағын оқып болған соң ғаламторды ақтарып, білгісі келген көп сауалға жауап іздейді екен. Бұл ретте үйдегі ұстазы көмекке келеді. Әжесі немересінің неше түрлі сұрағына түсінікті тілмен жауап беруге барын салып жүр. Оқыған естіген ақпарын кішкентай ол әлеуметтік желідегі парақшасына жүктеп, жас блогер атанған. Не деген жанұясы ең көп құмысқа міне. Ясынан шығып атыр. Әлемдегі 252 мемлекет атауын толық білетін жігер ендігі кезекте ел басқарушы тұлғалардың есімдерін жаттауға көшкен. Пәкістан, астанасы Исламабад, президенті Айф Алви, Ауғанстанның кілімінен, оның астанасы Кабул, Ашраф Гани. Иран, астанасы Тегеран, ал президенті Хасан Рухани. Ирак, астанасы Бағдат. Оның президенті Бахаян Салех. Бұл бала сол сынып мектеп табалдарын аттағанда, екінші сыныптың оқушысының оқу шапшаңдығымен бірдей деңгейде оқып келді. Яғни жүргізіп оқып келді мектепке келгенде. Содан кейін сабақ барысында ол оқушы өзінің есте сақтау қабілетінің жоғары екендігін байқатты. Яғни мұғалімнің сабақ үстінде оған олар оқып берген өлең шумақтарын, болмаса жаңылтпаштарды, жұмбақтарды тез арада жаттап, бір-екі қайталағанда мұғалімнің өзіне қайтара айтып беріп отырған. Жігердің әкесі мал ұстап, құс бағып, ет жұмыртқасын саудаға шығарып келеді. Берікбай үнемі қасында жүріп, көргенін көңіліне түйіп, өзінің қолғанатын айналған ұлына дән ризам. Ата кәсіп баланың төрт түлік төлдерімен, балапанның толық жетілу кезеңіне дейін жасы қалай аталуын білуге жол ашқан. Біз енді оның сұрағына басында жауап бере алмадық, содан қой баламыз үшін деп ізденіп, сонымен өзіміз де әзір бәрі карта, астана бәрін үйреніп жатырмыз. Енді баламыз сұрақ берген кезде біз жауап бере алмай қалсақ ұят болады ғой. Саяхатшы боламын дейді. Саяхат, мен мама сізді дейді Норвегияға алып барам дейді, Швецияға алып барам дейді. Ай, ол елдерде не бар десем, ол таза мемлекет дейді, үлкен мемлекет дейді. Жақсы дедім, барамыз дедім. Осылайша жақындарын білімді үйренуге көндірген жігер биыл 2-ші сыныпқа барады. Ұстаздары дарынды олды, мектепшілі сайыстардан қалдырмауға уәде беріп отыр. Талғат Исламұлы, Саламат Бекбаев, Маңғыстау облысы, хабар 24.